Әке шешем қиналып жүрген кезде көп туысқандар келіп бізге айтқан сөзі әкеме: сені ағам деуге ұяламын, сен қалай жүрсің мына бала шағаң қаңғытып деп. Енді Құдайға шүкір, қазір Алматыда үйіміз бар, бәрі жақсы, Аллаға шүкір да. Қазір туысқандар түк болмағанда көбісі үйімізге келіп, бір нәрсе болса, Алматыда кім бар, Назардың үйі бар, Кекбайдың үйі бар деп келеді. Сондықтан мен де қуаныштымын, әке шешеме рахмет айтқым келіп тұр да, бүкіл халықтың көзінше. Бізді осылай. Әр отбасында қиын сәттер болады, әрине, Мәди. Кешіріңіздер, мен мүлдем бұлай.